Саламатсыздар ма? Осы видеоға лайк басып, подписаться басуды қатты сұраймын, өтініш сіздерден. Біз лимит болады, е? Банағы интернетке төлем, банкоматтан алу, деген сияқты шетелде, деген сияқты. Так, біз карта-карта, яғни өзіміздің карта-карта дегенімізге басамыз. Настройки дегенге кіреміз. Так, ең астына дополнительный дегенде, лимиты по карте деген бар мені. Так, лимиты по карте, мысалы, интернетте төлем күніне $300 аспайтындай тұрмейді. Мысалы, $300 емес, маған интернетте енді кішкене қорқасын ғой енді, сонда да. Так, мына жерде $300 деген құртуға болады интернетте, 136 мың 50 теңге. Мысалы, мен карточкамның данныйын білсе, уже ол қауіпті. Сонда, әзірше банкте сәл-пәл проблема болып тұр, мысалы, мен бір айға тек $300 құртатын қылдырғым келіп тұр. Бірақ, мен осындай шығып тұр, бұл уақытша кейін өзгертілді. Так, давайте мен $50 деп қойын. Мына жерде теңге көріңіздер, курс бойынша 453 теңге 22673 теңгеден артық құртылмайтындай қылдырып қояйын. Бұл сохранить басты, мысалы, міне сохранить. Болды. Ол осындай датаға дейін, е. 17.01.2024 ертеңге дейін ғой. Покупки дейді, покупкиде дәл солай. Ручканы басып, 34 466 000 24 бір күнге. Мына датасы, осындай дата, осындай уақытқа дейін. Теңге. Қызық еді ол, мысалы. Болып отыр. Бір жылға да құртпаймыз ол қасқа деген осындай. Так, наличный банкоматта сол 1 133 000 деп тұр. Одан кейін. Так, сөйтіп снятие. Қазақстаннан тыс жерде уже $2000. Опа, мына жер уже қауіпті. Мына жерге уже 2000 емес, мысалы уже басқаша сумма қойып отыр. 20 $ 970 теңге мысалы. Болды. Сөйтіп өзгертуге болады. Біліп жүрегімге жазылып, осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын. Сіздер енді білесіздер лимитті қалай өзгерту керек екенін.